Бұл мешан орманы. Мұнда тұрғындар жиі келіп, уақыт өткізеді. Алайда олардан қалатын қалдықтар жергілікті жердің сәнін бұзуда. Бүгін өңіріміздің белсенді жастары мына қалдықтарды жинау үшін жиналып отыр. Жастар белсенді, ұйымдастырылған шарада ерекше. Жастар қоқысты жүгіріп жүріп жинауы керек. Кім қоқысты көп жинайды, сол ең еңбекқор әрі жеңімпаз. Сыйлық беріледі. Мешан орманы қаланың көркі. Мұнда сая да бар, сұлулыққа да көз тояды. Бір өкініштісі осы сұлулықпен бірге жалғасып қоқыс жатыр, аяқ алып жүргісіз. Қоқыстың көптігін көріп үлгілі жастар жағаларын ұстады. Біз Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінен келіп отырған студенттеріміз. Біз осындай тазалық шарасына қатысып жатырық. Орман ішіндегі қоқыстарды жинап жатырық. Мұнда қазіргі кезде біздің колледжден көптеген адамдар жүр, студенттер. Қоқыстар өте көп. Орманға келіп қоқыстарды шашпау, тазастау, даже бүйтіп бір отырса, соның орнын жинап кетіп. Біз міне жинап отырық, қоқыстар өте көп орманда. Өзім осындай іс-шараларға жиі қатысамын. Как видите, тут очень много железа и резин, которые люди закопали, это очень грустно. Көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде адамдар темір қадап кеткен, соны ала алмай әлек болып жатыр. Табиғат аясында демалатын тұрғындарға айтарым, орманды ластамаңыздаршы. Бөтелке, пакет, көліктің дөңгелегі, шашылған қағаз, пластикте есеп жоқ. Бұл бір күнде жиналып болмас, дегенмен жастар әрекет етіп жатыр. Көкірегі оя, көзі ашық болашақ мамандар қоршаған ортаны таза ұстауға шақырады. Тазалық денсаулық кепілі. Тазалыққа шақырған игі шараны ұйымдастырушылардың бірі «Экотайм» қоғамдық бірлестігі. Сегодня общественное объединение «Экотайм» при поддержке управления природных ресурсов и регулирования природопользования. Акцияны облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының қолдауымен жыл сайын өткіземіз. Оған облыс орталығындағы барлық колледж студенттері қатысады. Конкурстың шарты бойынша ең көп қоқыс жинағандар бағалы сыйлыққа ие болады. Таза орман акциясына 80-ге жуық студент қатысты. Барлығы бірігі 1 тоннаға жуық қоқыс жинады. Кәсіптік педагогикалық колледж студенттері үздік деп танылды. Олар 400 келеден астам қоқыс терген. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК.